Металл мен үшін тірі. Мен, Қалдыбай Қанат Ырысбайұлы, ҚМҒ Инжиниринг ҚазМұнайГаз ғылыми зерттеу жобалау институтының металдарды талдау зертханасының жас инженерімін. Менің еңбек өтілім осы аталмыш зертханада мемлекеттік жастар практикасы бағдарламасы арқылы бір жыл өндірістік тәжірибеден өтіп, қазіргі таңда 2025 жылдың қаңтар айынан бастап тұрақты түрде жұмысымды жалғастырып жатырмын. Әрине, әр мамандықтың өзіндік артықшылықтары мен қиыншылықтары қатар төзуді талап етеді. Алдыңғы буынның тыңғылықты тәжірибесі арқылы өзіме жүктелген тапсырмаларды орындап, жұмысымды сәтті атқарып жүрмін. Жалпы, біздің зертханада металдарды күнделікті өмірде көріп жүргеннен тереңірек көруге мүмкіндік өте орасан зор. Соңғы технологиялық құрылғылармен металдардың ішкі құрылысына шейін зерттеулерді жасаймыз. Біз, жастар, жаңа Қазақстанды одан әрі гүлдендіру біздің борышымыз. Сондықтан осындай жұмысшы мамандықтарынан қорықпай, осы саланы жаңа белеске жеткізуге сіздерді шақырамын. Еңбек бәрін жеңбек.